Сәлем достар, сіздерді арнамнан қайта көргеніме қуаныштымын. Видеода сіздерге кең танылып келе жатқан қазақстандық табыс қосымшасы туралы айтатын боламын. Егер табыс қосымшасын қолданып үйренгіңіз келсе, онда шот ашқыңыз келсе, және де табыс арқылы инвестициялауды үйренгіңіз келсе, видеоны соңына дейін көруге кеңес беремін. Тақырып сіздерге қызықты болса, видеоға лайк басып, комментарий қалдырып кетулеріңізді сұраймын. Сіздердің кері байланыстарыңыз мен үшін өте маңызды. Ал арнаның жаңа көрермені болсаңыз, болашақта инвестиция жайлы ақпаратымды жіберіп алмас үшін каналға тіркеліп кетулеріңізді сұраймын. Табыс бұл Астана халықаралық қор нарығының инвестициялауға арналған қолтаңбасы. Қолтаңбаның мақсаты әрбір қазақстандыққа инвестициялауды қолжетімді ету. Бұл қолтаңба елімізде 2020 жылдың желтоқсан айынан бастап қолданылып келеді. Табыс қосымшасы инвестициялауды енді бастаған адамдарға таптырмас құрал. Себебі табыс қолтаңбасы арқылы әртүрлі инвестициялауды жүзеге асыруға болады. Әрине, біріншіден, сіз қолтаңба арқылы өзіміздің қазақстандық компаниялардың акцияларын сатып ала аласыз. Одан бөлек, американдық, қытайлық акцияларды, шариғат заңдарына сәйкес келетін акцияларды, мемлекеттік және корпоративтік облигацияларды да сатып ала аласыз. Және де акция мен облигациядан бөлек табыс қосымшасы алтын, мұнай, биткоин сатып алуға мүмкіндік береді. Одан қалса, америкалық жылжымайтын мүлікке инвестицияласаңыз болады. Байқағандарыңыздай, табыс қолтаңбасының мүмкіндігі біршама зор. Бұл қолтаңбаның барлық артықшылығы емес. Сіз бағалы қағазды сатып ала отырып, ешқандай салық төлемейсіз. Ал инвестициялау үшін комиссия өте төмен. Бар болғаны 100 теңгеден басталады. Және де инвестициялауды бастап кету үшін 600 теңгеңіз болса жеткілікті. Қолтаңбаның ерекше атап өтетін тұсы ол жас шектеуінің төмендігінде. Көптеген брокерлер инвестициялауды бастау үшін кемінде 18 жаста болғаныңызды талап етеді. Ал табыс қосымшасы арқылы 16 жастан бастап инвестициялауды бастасаңыз болады. Осылайша, табыс қосымшасы арқылы инвестициялай отырып, теңгемен ғана емес, доллармен де табыс таба аласыз. Және де түскен табысыңызды өз картаңызды қолтаңбаға тіркеу арқылы оңай аударып ала аласыз. Яғни, ақша аудару үшін немесе шешу үшін бөлімшеге барудың еш қажеті жоқ. Табыс арқылы сіз тіпті IPO-ға қатыса аласыз. Бұл барлық инвестор үшін тамаша мүмкіндік. Және қосымшаның соңғы артықшылығы ретінде бағалы қағазды сыйлыққа беру мүмкіндігін айтар едім. Яғни, сіз бағалы қағазды сатып алғаннан кейін досыңызға, жақындарыңызға ақша аударғандай бағалы қағазды аударып, сыйлық ретінде табыстасаңыз болады. Меніңше бұл ең таптырмас сыйлық және мүмкіндік. Алайда, әр нәрсенің оң және теріс жағы болатындығын білесіздер. Сол сияқты табыс қосымшасының өз кемшіліктері бар. Біріншіден, ол табыс қолтаңбасының жекелей акцияларды сатып алуға мүмкіндік бермейтіндігінде. Яғни, сіз жекелей Apple'дың, Microsoft'тың бір акциясын сатып ала алмайсыз. Тек бірнеше акциядан құрастырылған акциялар тобын ғана сатып ала аласыз. Бұл тәуекелді төмендеткендіктен бастаушы инвесторлар үшін артықшылық болуы мүмкін. Бірақ инвестициялаумен ұзақ айналысып жүрген адамдар оны ыңғайсыз деп бағалауы мүмкін. Сонымен қатар, табыс ETF-тің өзін сатып алуға мүмкіндік бермейді. Сіз тек ноталарды, яғни ETN ғана сатып ала аласыз. Бұл тағы да бастаушы инвестор үшін жақсы мүмкіндік. Табыс қосымшасында сатып алу бір мезетте орындалмайды. Сатып алуға берген тапсырысыңыз орындалуына біраз уақыт кетуі мүмкін. Егер сіз табыс қосымшасы арқылы инвестициялауды қолға алғыңыз келсе, оны жүзеге асыру оңай. Сізде телефон болса жеткілікті. Егер телефоныңыз iPhone болса, App Store'дан, ал егер Android болса, Play Market'тен табыс қосымшасын жазып аласыз да тіркеуден өтесіз. Тіркеуден өткеннен кейін өзіңіз
жеке картаңызды тіркеп, қайда инвестициялағыңыз келетіндігін таңдайсыз. Таңдап болғаннан кейін сатып алу батырмасын басып, бағалы қағазды сатып аласыз. Жалпы айтатын болсақ, қолтаңба өте түсінікті және инвестициялауды енді бастаған адамдар үшін ең ыңғайлы қолтаңба. Табыс арқылы инвестициялау арзан, ең қымбат құрал шамамен 20 000 теңгені құрайды. Бұл суммаға сіз 500 американдық акцияны сатып аласыз. Қолтаңбада арнайы таңдалынып алынған бағалы қағаздар саудаланады. Бұл бастаушы инвесторлар үшін тәуекелді төмендетеді. Назар салып, видеоны соңына дейін тыңдағандарыңызға рахмет. Видеоға лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпа. Арнаның жаңа көрермені болсаң, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар.